командасының қыздары расында 3-5-2 жүйесі бойынша талды. Демек бізге қазір 2-3 орындарды бізге тоқтап тұрған жай бар, е? Бір шамалан елерінде оқжетпес командасында. Қақпада Айтач Файзулаева, 1-ші нөмірде капитан Камила Мамадова, 8-ші Нұрмиева және 77-ші нөмірде Екатерина Касина деген спортшы. Бас бапкер Арсен Түлегенов. Көріп тұрғандарыңыздай, нағыз бір футбол ойнайтын керемет ауа райы болып тұр. Күн жылы, күн ашық, ең бастысы және қазір Ақтөбе командасы қалды. Иә, қазір қонақтар. Бірақ соңғы бір мүмкіндіктердің Ақтөбе командасы қазір кезекті шабу доп Наталья Нұрмиеваға жетпеді. Наргиз Гаджиева артық шепте, Зухра Төлебекова бар. Зухра да қазір жайдан жай қарап тұрып шаршап қалды. Енді шаршап қалған сияқты, шыпысқан сияқты бір жағынан болдық. Және бүгінгі ойында екі голдан да көп болу мүмкін қадырмен көрімен қауме. Өйткені салыстырмалы түрде Ақтөбе қыздары өте сенімді ойнап жатыр. Шығарып берді. Энджи Сандри Телес Ортис. Тағда ортаға және Наргиз Гаджиева 4-ші. Қазір осында қарқынмен 1-ші таймның соңында жетеді команданың. Алған кезде Биг Шымкент командасы QFL әйелдер лигасының чемпионы атанды. Соның арқасында Биг Шымкент командасы келесі жылы чемпиондар лигасы. Барын салып, 1-ші тайм аяқталмай жатып, 4-ші голдарын салды. Екатерина бүгін оқжетпес командасы бір гол салып кету мүмкін негізі. Гол соғалам екен. 45 минут уақыттар бар. Оқжетпес командасында шабуылды қазір ары қарай жаңғыртуға болады. Жатқандықтан бұл жерде салыстырмалы түрде қазір мүмкіндік бермеді. Доп қақпашысы қазір енді асықпайды, өйткені уақытты өз пайдасына ұстауға болады, шешуге болады салыстырмалы түрде, өйткені команда жеңіп жатыр.
десе де Ақтөбе өте тамаша, қазір өкшемен, иә. Әдемлеп тұрып, допты іліп алып кеткісі келді Алина Литвиненко. Аяғындағы допты ұзатып алды. Бұл бір керемет мүмкіндік болатын еді Вероника Абдулаева. Қолға тигенде көрінді бізге. Бірақ ештеңке етпейтінде секілді. Қазір ойыншылар алмаса да.